Селдің қаупы алматылықтардың үрейін қашырды. Өйткені 500-ге жуық нысан тас араласқан тасқынның астында қалуы мүмкін. Қарқаралыдағы ұлттық парктегі орман әлі өртеніп жатыр. Кешелі бері қызыл жалын 2,5 мың гектар алқапты шарпыған. 52 адамның өмірін қиған қайғылы жағдай автобустың иесіне қатысты сот үкімі шықты. 100 мың теңгенің жыры. Арыстағы 58 мыңнан астам тұрғын көптен күткен жәрдемақыны бүгіннен бастап алады. Армардақ тағайын атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Алматыдағы селдің беті қайтты. Бұл туралы шаһар басшысы Бақытжан Сағынтаев атқарылған жұмыстарды баяндау барысында айтты. Көлдің басында экскаваторлар жұмыс істеді. Олар жаздай жерді қазып, суды жіберіп отырған. 77 мың текше метр суды 26 мыңға дейін түсірген. Соның арқасында қазір су аз келді. Ешқандай қауіп жоқ. Сумен ешқандай тас ағып келе жатқан жоқ. Жай ағынды лай су келіп жатыр. Мамандар тікұшақпен жоғары жақтан тағы да көріп шығады. Қазір аудан тұрғындары үшін ауыз су мәселесі шешілді, тіршілік нәрі қаладан тасымалданатын болды. Сол мақсатта 30 су таситын көлік бөлінген, ал аудандағы су құбырлары толық жөнделеді, деді Сағынтаев. Десе де Алматыда әлі де қауіп сейілген жоқ. Төтенше жағдайлар департаменті селден жапа шегуі мүмкін аудандарды атады. Бұл 8 учаске Қарғалы Платинасының Рысқұлов көшесіне дейінгі аймақта орналасқан. Ал селі қауіпі болған аймақта 500-ден астам нысан орналасқан. Онда 2000-ға жуық адам тұрады. Ауа температурасының соңғы 2 айда төмендеуіне байланысты таңғы сағат 6:20 шамасында Қарғалы өзені бассейндегі нөмірі 1-ші Мариналық көлдің суы босатылды. Секундына 5 текше метр жылдамдықпен жіберілгенде көлдегі су деңгейі 5 метрге төмендеді. Бастапқы есептеу бойынша 20 мың текше метр су ағызылған. Қазір алаңдауға негіз жоқ. Халық тәбігерге салмас үшін біз тек Қарғалы аңғарында орналасқан дыбыс зорайтқыштар арқылы хабарлама жібердік. Басқа аудан тұрғындарына мүлде қауіп жоқ. Алматыда сел жүру қаупіне байланысты Наурызбай ауданында эвакуациялау пункттері белгіленді. Оның біреуі Жандосов Рысқұлов көшелерінің қиылысындағы ескі әкімшілікте орналасқан. Сондай-ақ тұрғындар Шахмерденов атындағы 175-ші мектепті паналай алады. Тағы бір бекет Жандосов Ясауи көшелерінің қиылысындағы 158-ші мектепте орын тепкен. Қауырт желіде іске қосылған селден жапа шеккендер немесе қауіп төнген адамдар 278-20-84 нөміріне хабарласа алады. Байланыс нөмірі тәулік бойы жұмыс істейді. Балшық пен тас араласқан тасқынның қаупы туралы ақпарат шырт ұйқыдағы алматылықтардың шырқын бұзды десе де болады. Таңғы сағат 6-дан бастап дабылды ескертуді естіген тұрғындар жаппай үйлерін тастап қаша жөнелген. Селден секем алғандармен бірге Алматыдағы меншікті тілшіміз Әнуар Карбозов та жағдайды бақылап жүр. Ол дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығады. Әнуар, сонымен жұрт дер кезінде қауіпсіз жерге көшіп үлгерген бе? Қайырлы күн, тағы да әріптестер, рахмет. Қайырбек, біз дәл қазіргі сәтте Қарғалы өзенінің суын ұстап тұрған мына бөгетке келіп жеттік. Осы уақытқа дейін мұнда өту мүмкін емес болған, өйткені бұл жердегі жағдай қауіпті саналған. Дегенмен қазір жағдай тұрақты, өздеріңіз көріп отырғандай судың ағыны күшті, бірақ дегенмен әу бастағыдай емес. Оның деңгейі де аз да болса түскен, бірақ лай су әлде ағып жатыр. Мұнда арнайы техникалар жұмыс істеп жатыр. Жалпы жағдай бір сөзбен айтқан кезде тұрақты. Бұл туралы Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінің мамандары, қасиелден қорғау және де Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевтың өзіне мәлімдеген болатын. Дегенмен осы аумақта қазір жергілікті тұрғындар жүр. Сол жергілікті тұрғындардың мәселесін көрсек, қайырлы күн, есіміңіз? Досжан. Досжан мырза, айтып өтсеңіз, жағдай жалпы қалай болып жатыр? Енді сіз осы жерде тұрсыздар ғой. Күнделікті жағдай қандай, дәл қазіргі жағдай қандай, не болып жатыр енді? Енді қазір судың тазалығын көріп тұрсыз, су лай болып жатыр. Ондай аса қауіпті жоқ. Судың кішкене сейілді. Таңғы сағат 9-дың кезінде көтерілген. Шамамен анау бетонның биіктігімен бірдей болды. Қазір енді сейілді. Енді жоғары мына тау жақта контроль алып, соның жұмыстарын атқарып жатыр. Қазір енді ондай қорқыныш жоқ.
Ондай көрініш жоқ дейсіз бе? Ондай көрініш жоқ, ондай. Жалпы құзырлы орган өкілдерінің жұмысына қателден қорғау басқасына көңіліңіз толмайды ма? Көңіліміз толады енді. МЧС-ін техникалар тұр, көріп тұрғасыздар. Үлкен тракторлер тұр. Енді ондай қауіп жағдай болып қалған жағдайда сол дайын тұр деп ойлаймын. Техниканың бәрі тұр. Сіз отбасыңызды түгел шығарып осы қауіпті аймақтан шығардыңыз ба, әлде үйлеріңізде отырсыздар ма әлде? Жоқ, ондай қорқыныш болған жоқ, үйде отырмыз. Бірақ енді 2015 жылы болған жағдайдан қарағанда ондай қорқыныш жоқ қазір. Қателеспесем, 2015 жылы мынандай бетон плиталар және металл қоршаулар болмаған, иә? Жоқ, ол кезде болмаған, ондай сол жағдайдан кейін, сел болғаннан кейін қазір соның бәрін восстановить етіп жасап, қалардың бәрін, бетонның бәрін құйып, енді содан кейін контрол қалды ғой. Жақсы, көп рахмет, Досжан. Қайырбек, қазір жағдай расымен де тұрақталған сияқты. Оны жаңа айтып өткеніміздей құзырлы орган өкілдері Алматы әкімінің өзде баяндады. Ресми ақпараттар қазір көптеген бұқаралық ақпараттарда таралып жатыр. Жағдай бір қалыпты. Өзгеде маңызды мәліметтер болатын болса, ең бірінші, ең алғашқы болып таратуға біз дайынбыз. Қолдағы бар ақпарат әзірге осы. Қайырбек, олай болса өзіңнен ақпарат күтеміз. Рахмет. Еске салайын, Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әнуар Карбозов. Жығылғанға жұдырық, Алматыда тағы да өрт шықты. Бұл жолы тілсіз жау қала маңындағы Думан шағын ауданы мен Бесағаш ауылында тұтанды. Тау етегіндегі құрғақ шөп өрті 15 гектар жерді шарпыған. Отты ауыздықтауға 40-тан астам техника мен 80-ге жуық адам жұмылдырылды. Өрт сөндірушілер барлық бағыт бойынша жалынның жеке секторға ауысу қаупі жоқ екенін хабарлады. Еске салайын, кеше ғана Медеу мен Шымбұлаққа баратын жолдың маңы өртенген болатын. Ал оған дейін, яғни 11 тамыз күні Көктөбе бөктерінде де құрғақ шөп өртенген болатын. Оны сөндіруге тікұшақтар жұмылдырылды. Бұл жердегі жалын ауыздықтала бере, сол аймаққа жақын жерде өрттің тағы бір ошағы тұтанды. Қызыл жалын 1000 шаршы метр аумақты жалмаған. Сол жерден өрт сөндірушілер бір адамның денесін тапты. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Қарқаралыдағы ұлттық паркте тұтанған өрт әлі сөндірілген жоқ. Соңғы ақпарат бойынша қызыл жалын 2500 гектарды шарпыған, ал ұлттық парктің 1500 гектары күлге айналған. Тілсіз жауды ауыздықтауға 120 адам, 16 өрт сөндіру машинасы, 3 трактор және 2 тікұшақ тартылды. Естеріңізге сала кетейін, Қарқаралыдағы ұлттық парк 12 тамыздан бері жанып жатыр. 2 күнге созылған өртті қою түтіннің кесірінен сөндіру мүмкін болмай тұр. Қазір ауданда төтенше жағдай жарияланған. Алдын ала болжам бойынша өрт ұлттық парктен 30 шақырым қашықтықта орналасқан егінді бұлақ ауылында құрғақ шөптің тұтануынан шыққан. Былтыр ғана 40 мыңнан аса турист арнайы барып тамашалаған Алматы облысындағы Қайыңды көлі жоғалудың алдында тұр. Сұлу табиғатты көздің қарашығындай сақтап жүрген парк қызметкерлері осылай деп дабыл қағуда. Олардың айтуынша, Қайыңды көлі 10 жылдың ішінде 10 метрге төмендеп кеткен. Жетісудың жауһарын сақтап қалу үшін платина салу қажет. Мамандар бұл мәселені көтеріп, талай мәрте үкіметке хат жолдағандарын айтады, бірақ еш нәтиже жоқ. Ал Алматы облысындағы дәл осы Қайыңды көлінің ерекше әсемдігін тамашалау үшін туристер алыс жақын шетелдерден де арнайы келуде. Бұл жерде демалушылар үшін ешқандай жағдай жасалмағанына қарамастан, былтыр 40 мыңнан аса турист келсе, биыл олардың саны екі есеге өсуде, дейді парк қызметкерлері. 2010 жылдан бастап, мысалы 19 жылдың ішінде 10 метрге жейін Қайыңды көлі төмендеп бара жатыр. 2011 жылдан бастап біз мемлекетке, үкіметке және үлкен орындарға талай мәрте хат жолдағанбыз. Парламентке хат жолданды. Егер де біз Қайыңды көліне шұғыл шара қолданып, тоспа салынбайтын болатын болса, Қайыңды көлінен біраз жылдардан кейін ажырап қалуымыз мүмкін. Табиғаттың тағы бір көрікті жерінен ажырап қалуымыз мүмкін. Жалғастырамыз. 52 адамның өмірін қиған автобустың иесі 3 жылға сотталды. Естеріңізге сала кетейін, төтенше жағдай өткен жылдың қаңтар айында Ақтөбе облысында болған. Оқиға салдарынан қаза тапқандардың барлығы да Өзбекстан азаматы. Автобуста болған адамдардың тек 5-еуі ғана аман қалды. Мұнан соң өртенген автобус иесі қазақстандық Ордухан Мехтиевке халықаралық іздеу жарияланды. Кейін ол Ташкентте ұсталып, Шымкентке экстрадицияланды. Көлік иесіне техникалық ақаулары бар автобусты заңсыз пайдаланды деген айып тағылған.
Ал жарылыстан зардап шеккен Арыс қаласының 58 мың тұрғыны бүгін халық банктың кез келген банкоматынан өздеріне тиесілі 100 мың теңге көлеміндегі жәрдемақыны ала алады. Бұл туралы Түркістан облысы әкімінің кеңесшісі Сәкен Қалқаманов өзінің Фейсбуктегі парақшасында мәлім етті. Оның жазуынша Арыс қаласындағы стадион маңындағы спорт мектебінде қосымша 8 банкомат қойылады. Бұл қазіргі уақытта Арыста бар 10 банкоматқа қосымша орнатылып отыр. Айта кетейін, арыстықтарға көмек ретінде жиналған 1,18 миллиард теңгесін қазақстандықтар аударған. 1 миллиард теңге Түркістан облысының әкімдігінен, 3 миллиард теңге республикалық бюджеттен бөлінді. Қазақстандықтардың жеке басқарушы компанияларына бағыттай алатын зейнетақы жинақтарының сомасы 420 миллиард теңгеден сәл асады. Бұл қаражат 90 мың салымшының ақшасы. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мәліметтеріне қарағанда бүгінде 70 мыңға жуық ер адамның шоттарында 8 миллион 200 мың теңге жиналған. Сондай-ақ 20 мыңға тарта әйелдің 10 миллион теңгедей қаржысы бар. Айта кету керек, жинақтарды жеке басқарушы компанияларға беру үшін биылдыққа әйелдердің жиған тергені 10 миллион теңгеден асып шарт, ал ер азаматтардыкы 8 миллион теңгеден жоғары болуы тиіс. Қазақстанның халықаралық резервінің көлемі азайып кетті. Оның мөлшері шілдеде өткен маусым айымен салыстырғанда 0,16%-ға төмендеп 85 миллиард 876 миллион долларға тең болды. Өткен жылдың 1990-на қарағанда 3,5%-ке төмендепті. Ұлттық банкінің алдын ала мәліметі бойынша еліміздің жалпы халықаралық қорының мөлшері де шамамен 2%-ға қысқарды, сөйтіп 27,5 миллиард доллардан сәл асты. Соның ішінде таза халықаралық резервтер көлемі 27,12 миллиард долларға дейін өскен. Ұлттық қор активтерінің көлемі азайып 58 миллиард долларға жетті. Ізінше төмендеген еркін конвертацияланатын валютадағы активтер 10 миллиард 200 миллион долларға бағаланды. Алтын активтердің көлемі 2,5%-ке өсіп 17,5 миллиард долларға жуықтап қалды. Вашингтон мен Пекин әкімшілігі телефон арқылы сөйлесіп, қытайлық бизнеске аз да болса жеңілдік беретін оңтайлы келісімге келді. Ол Дональд Трамптың 1 қыркүйектен бастап енгізетін салығына байланысты. Дегенмен ол бизнеске уақытша ғана демеу болып тұр. Әрі қарай ақштан не күтуге болады? Bloomberg топтамасында осы жайлы толығырақ. Тамыздың басында Дональд Трамп Қытайдан келетін жалпығыны 300 миллиард доллардан асатын тауарларға 10%-дық баж салығын қосамын деп, қор нарығындағы котировкаларды біраз құбылтқан болатын. Ал тұрақты валюта саналатын юань күрт құлдырап 6 жыл бұрынғы минимумына жетті. Дегенмен сейсенбі күні телефонмен сөйлескен екі ел өкілдері, Қытайдың вице-премьері Лиу Хе, сауда министрі Джон Чан, Халық банкінің басшысы И Ганг және Американың сауда бойынша өкілі Роберт Лайтхайзер мен қаржы министрі Стивен Мнучин салықты 42-ден 90-ға дейін шегеру жөнінде келісе алды. Алайда оның өзі барлық тауарларға қатысты емес. Ақштың сауда өкілдігінің ресми сайтында ұялы телефон, видео ойындар, ойыншықтар, компьютер мониторлары, аяқ киім мен киімнің кейбір түрлеріне салық 15-ші 90-дан қосылады. Ал алым салынбайтын тауарлар тізімі кейін жарияланатын болады деген хабарлама шыққан. Мұнымен қоса кей тауарларға салық мүлде салынбайтын болады. Ағы мұндай қадамға ұлттық қауіпсіздік, денсаулық сақтау және басқа да факторлардың мүддесі үшін бардық деп түсіндірген. Bloomberg агенттігінің деректерінше осындай нәтижеден кейін америкалық акциялар құлдырауын тежеп, азиялық құнды қағаздардың құны біршама өсті. Ірі ойыншылар осылайша бірде ұтып, бірде шығын көріп жатса, қарапайым америкалықтарға бұл бастама мүлде ұнамады. Өйткені электроника дүкендеріндегі тауарлар ғана күрт қымбаттап, халықтың қалтасына салмақ түсіре бастады. Айтқандай, қос ел басшылығы тағы екі аптадан кейін телефон арқылы келіссөз жүргізуге уағдаласты.